Бека kz. Короче, біз бүгін, айтпақшы, мен бизнесім уже басталып кетті ма, не? Далада жаңбыр. Ё-моё, қазір далада ма, қазір көрейік. Ё-моё, достар, уже менің бизнесіме адамдар келіп тұр ғой. Так, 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 шығайын, бетім жуу керек еді бір жаққа. Ладно, так, бүйтіп қолымды сүрте салайын. Болды. Так, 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 тез, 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 тез. Так, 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 жауып қояйын. Так, саламатсыздар ма? Не керек, не аласыз? Так, маған анау тұрған бір ноутбукты бересіз ба? А, ноутбук па сізге керек? Қазір, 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 қазір. Так, достар, жаңағы мен бір ағай келді ғой, содан мен уже бір, ане, бір ноутбукты беріп, уже кетіп қалды. Бізге бір стак берді, достар. Осыны салып қояйық мына сундукқа. Бүгіндікке нормально бір бизнес болатын сияқты. Ал сізге не керек? А, маған ба? Маған бір телевизор керек, анау астында тіреп тұратыны, сондай керек. Сондай бересіз ба? Ал, ладно, қазір беремін, күте тұрыңыз. Так, достар, жаңағы мен айттым ғой, бір не телевизор сұрады ғой бір ағай, содан мен екі стак алдым. Достар, мынау тауық не істеп жүр? Кетші. Так, достар, содан екі стак алмаз алдым. Енді салып қояйық бұны да. Телевизор, жаңағы телевизор негізінде қымбат тұрады ше. Так, ары қаратай саудамыз. Келіңіз, иә, сіз не аласыз? Мен ба? Маған бір андай компьютер керек и және қасында андай зат керек. Қалай айтады, ана екі дөңгелегі бар ғой, сондай керек. Маған сол компьютермен екеуін бересіз бе? Ай, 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 қазір беремін. Так, достар, жаңағы бізге мынандай бір затты алып кетті және мынандай бір компьютер, мына жерде бір компьютер тұрды ғой, соны алып кетті. Бізге екеуін қосқанда төрт стак алмаз беріп кетті. Так, достар, бұны енді бәрін қойып қоямыз былай. Так, былай бөлек бөлек қойып отырмын мен или бүйтіп қосып қоя берейін? Иә, достар, қосып қоя берейін. Так, осылай, достар. Короче, бізде нормально сауда болып отыр. Ой, үш адам қалыпты. Түн болып кетті, достар, до конца сатып тастайық енді. Так, сізге не керек? Маған ба? Ана қара, маған бір ноутбук, сосын бір ана соңғы телевизор, сосын жаңағы аға бір алып кетті ғой бала, сондай дөңгелек заты бар, сосын компьютер. А, все, все, сол төрт зат па? Қазір беремін, күте тұрыңыз. Так, достар, маған жаңда мынандай, мынандайдың біреуі және мынандай, бірақ мынандай, мынандай клавиатурасы бар ғой, сондай ағын екеуі алып, біреуін алып кетті, сосын жаңа тағы біреуін алып кетті. Сосын сондай бір телевизор, бір ноутбук, сосын мынандай зат, сондайдың бәрін алып кетті да, сосын тағы ақ зат жаңағындай алып кетті да. Маған қанша стак, ё-моё, достар, мен кәдімгідей бай болатын болдым. Так, достар, күте тұрыңыздар, мына жақта тағы бір адамдар қалыпты. Е, так, достар, жаңа бір адам келді да, не істеп кетті ғой, жаңағындай бір адамдар келіп, екі адам қалып қойды ғой, сол бәрін алып кетті. Мына қараңыздар, дым қалмады, бірақ алмаз көп береді, достар. Енді манағы алып кеткен заттар ең қымбат тұратын заттар, жаңағындай компьютерлер. Енді, достар, ертең біз, білмеймін, машина сататын шығармыз. Иә, достар, машина сату керек. Так, достар, бүгіндікке осындай күн болды, достар. Так, мына мен мына ақшалар тұра берсін бәрі. Так, достар, ертеңгі таңертең мен ары қарата видеоны жалғастыратын боламын. Давайте, достар, бәрлеріңізге де қайырлы түн. Так, кеше біз не, компьютерлер сатқан едік. А бүгін, мен кеше, сосын кешке қаратай уже жайлап не машиналарды дайындап қойған. Бүгін машина сатамын. Так, ана жақта клиент келіп тұр. Как раз менде бес Феррари бар еді, соны сатып тастау керек еді, керек емес Феррари. Сол мыналар енді алып кетемін ба деп тұр. Короче, достар, мен қолымды жуып келейін ба? Кете берейінші. Так, так, міне, Феррарилар тұр. Ой, жалмаған. Так, осы. Саламатсыздар ма? Сіздерге не керек? Сіз көк бірінші айтыңыз, көк жемпірдегі сізге не керек? Маған анау бірінші тұрған, жоқ, соңғы тұрған көк Феррари қанша теңге тұрады? Ол ма? Ол ең соңғы тұр, мен әдейі қойып қойғанмын оны. Ол қымбат тұрады. 3-4, 3 миллион дейінші сізге. А так 5 миллион еді, сізге түсіп тұрмын. Қазір достар. Мә, достар, жаңа бір көк Феррари алып кетті ғой соңғы тұрған. Сол адам көк жемпірдегі. Маған қолыма 9 стак беріп тастады ғой. Ё, қараңыздар, сундугім, кеше компьютерлер сатқан ақшаларым. Енді машиналарды қойып қойып отырмын. Точно ана жаққа ақша сыя ма екен? Ну, сыймайтын сияқты, как будто. Так, достар, келесі адам, о, хакер келген ме? Хакерден алайық давай. Хакер, саған қандай машина керек? Маған ба? Маған анау бірінші тұрған қара Феррари керек. Оның бағасы енді мен саған көбейтіп берейін, өйткені сен баяғыда Дейлин Айшуақтардың каналын тонағансың. Сол үшін мен саған қымбатқа беремін. 7 миллион. Давай, давай. Достар, бізге жаңағы хакер бізге кәдімгідей 7 миллион беріп кетті ғой. Так, бұларды да салып тастайық, достар. Так. Достар, если что, бұл видеоға лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Келесі бөлім сұрақ-жауап деген видео түсіретін боламын. Сұрақтар қойып кетіңіздер комментарийға. Так, келесі адам. Сізге не керек? Мә, қызсыз ол, сіз. Так, сізге не керек? Маған ба? Маған бір сары Феррари бересіз? Сары Феррари ма? Ладно, қазір Феррари береміз. Так, достар, жаңағы бір адам келді ғой, содан мен өзім көп алмас алдым. Бұларды, ё-моё, алмас сундук деген алмазға толып кетті ғой. Мен бұдан кейін қалай бай болмаймын да, достар? Ойлаңыздаршы, так. Әйтеуір тонап кетпесе болды тағы ертеңге. Так, братандар, сіздерге не керек? Анау ең арзан, екеуі ақ пен қызыл арзан машиналар. Сіз алдыңыз, давай, панда киініп алғансыз ғой. Ютубер сияқтысыз ғой, ә, мен сияқты. Так, сіз өзіңізге қандай Феррари аласыз? Ақ Феррари. Ақ Феррари ма? Ақ дедіңіз, ә, точно. Так, ол ақ Феррари 2 стак алмас. Сізге сразу айтыңыз. Так, қайда айтыңыз, так. Маған қызыл Феррари соңғы алыпты. Иә, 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 соңғы алған. Сол ол 3 стак. Ал қазір мен бұл 3 стак, сонымен 6 стак. Екеулеріңіз беріңіздер, 3 стактан қазір күте тұрыңыздар. Так, достар, жаңағы адамдар міне бізге шынымен міне 6 стак беріп кетті, достар. Енді бұны салып тастайық тоже. Мә, бір алмаз қолымда қалып қойды, прикиньте, достар. Бұны қойып тастайын енді, қалтама сала салайын. Достар, бүгінгі видео деген қазір отырыңыздар. Так, достар, бүгінгі видео осылайынан бітетін болады, достар. Ал сіздерге мен видеомды қараған үшін көп-көп рахмет айтам. Осы видеоға 5 лайк жинап тастаңыздар. Сосын тағы басқа да мен өзімнің заттарымды сататын боламын, достар, басқа подписчиктерге. Ал сіз сау болыңыздар.